үздік, ең озық және ең тиімді технологиялар. Бұл хабары 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін үйді ақылды, ал көлікті жасыл етеміз. Роботтандырылған қол тамақтың дәмін келтіреді. Ақылды үйлер болашақта қалай өзгереді? Жердегі транспортқа арналған ғарыш технологиялары. Көліктен гелиомобиль жасау жолдары қандай? Ақылды үймен роботтандырылған ас үй. Болашақта біздің үйлер қалай өзгеруі мүмкін? Берлинде өткен ИФА көрмесінің қызықты экспонаттарына шолу жасаймыз. Қазір қалай? Ас үйде көмек керек болса, үйдегі еркек барады. Картоп тазаласақ қажет болса, қызық айтып өзінше қолдау көрсетеді. Енді бұл іске роботтандырылған көмекшілер жауапты. Олар қолға ұқсайды. Тамақты араластырады, қажет болса тұз қосып тамақтың дәмін келтіреді. Ол дауыс арқылы басқарылады. Оңтүстік корейлік Samsung компаниясының өнімі. Әрине, оны қолданысқа енгізу үшін біраз уақыт керек. Бірақ осы сияқты өзге де құралдар қазірдің өзінде сатылымға шығарылған. Мысалы, Samsung Smart Hub деген тоңазытқышты алайық. Оның есігіне экран орнатылды. Осы арқылы интернетке шығып, үйдегі жарықты және жылуды реттеуге болады. Ақылды үйлер өмірімізді күрт өзгертеді дегенді көп естейміз, бірақ компаниялар тартынып отыр. Айналамыздағы құрылғылардың бәрін ақылды қылуға асығар емес. Ақылды үйлер өмірімізді күрт өзгертеді дегенді көп естейміз, бірақ компаниялар тартынып отыр. Айналамыздағы құрылғылардың бәрін ақылды қылуға асығар емес. ИФА көрмесіндегі құрылғылардың кейбірі интернетке қосылмайды, үйдегі желімен байланыса алмайды. IHS Market бас сарапшысы Блейк Козактың айтуынша, ақылды құрылғы үйдегі мәселені шешетін болса, тұтынушылар оны алуға дайын. Ал оларды сәл өзгерте салып, смарт деп ұсынудан нәтиже шықпайды. Тұтынушылар мұндай құрылғыға көп үміт артады. Әйтеуір бір пайдасы тию керек. Ол электр энергиясын үнемдеу болуы мүмкін. Баланың үйге келу уақытын айту, далаға кетіп жатқан су туралы ескерту деген сияқты кете береді. Бұл осындай ақылды құрылғылардан тұратын экожүйе болу керек. Статиста сараптамалық ұйымы таратқан мәлімет бойынша, ақылды үйлер мен интернетке арналған құрылғылардың әлемдік нарықтағы үлесі 2018 жылы 31 миллиард ақыш доллары болған. Қазіргі уақытта бұл көрсеткіш тағы 4,5 миллиардқа артты. Электроника саласының сарапшылары барлық құрылғыны бірден алмауды ұсынады. Алдымен солардың біреуін алып көру керек дегенді айтады. Және саланың дамуына бәсекелестік кедергі. Мысалы, түрлі брендтің құрылғылары бір-бірімен байланыспайды. Айталық LG құлтемірінің Samsung тоңазытқышымен әңгімесі жараспайды. Сондықтан алдымен марканы таңдау керек. Үйді ақылды құрылғыларға толтырамын десеңіз, бір компанияның өнімін таңдаған жөн. Көліктерге арналған спутник батареялары. Toyota компаниясы ғарыш саласына арнайы жасалған технологияны көлікті жасылдандыруда қолданбақшы. Бұл ультра жіңішке күн батареясы. Ол электромобильді гелиомобильге айналдырады. Жапония үкіметі қаржыландыратын жоба аясында Toyota инженерлері Prius көлігіне күн панельдерін орнатты. Оларды спутниктерге арнап, Sharp Corp компаниясының мамандары әзірлеген. Көліктің капоты, төбесі, артындағы шыны мен спойлер жарық сезгіш материалмен қапталды. Енді осы панельдер қанша энергия өндіретінін түсініп алу керек. Бұдан келген қуат бірден аккумуляторлы батарейге жеткізіледі. Prius жүріп келе жатып та, тұрып та қуат алады. Мысалы, аспан ашық болса, 56 шақырым жүріп өтуге болады екен. Егер күн бұлтты немесе қатты ыстық болған жағдайда күн панельдерінің пайдасы шамалы. Күн элементтерінің қалыңдығы бар жоғы 0,3 мм. Көліктің жүк салғышы аккумуляторлы батарейге тола. Ол салмаққа әсер етеді. Қазірдің өзінде көлікті 80 келіге жеңілдету керек. Компания өкілдері күн панельдері мен батарейдің салмағын азайтып, технологияның бағасын арзандатпақ ниетте. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесіде көріскенше.